Көктем мезгілінің алғашқа айында Тұран тобы Непал астанасы Катмандуға аттанған болатын. Содан бері топ үнсіз қалған еді. Күні бүгін белгілі болғандай жігіттер мұхит асып кетпек. Нақтырақ айтсақ, Ақштың Нью-Йорк қаласына жол жүргелі жатыр. Онда түрлі елдерден келген этнотоптар өнер көрсетеді. Ал еліміздің атынан дәл осы тұрандықтар аттануда. Топ мүшелері Америкада 27 маусым күні концерттерін қояды. Ол жаққа жерлестерімізді Біріккен Ұлттар ұйымы шақырыпты. Осылайша отандастарымыз қазақ өнерін Ақшта паш етпек. Ендеше сәттілік тілейміз.